адам баласының өсіп өнуі, даму жолы қалай болды екен деп ойланған кездеріңізді еске түсіріп көріңізші. Алғашқы қауымдық құрылыс заманындағы құрал саймандардан бүгінгі күрделі құрал жабдықтарға дейін жетілу даму үдерісі қалай жүрді екен? Бұл дегеніңіз мәңгіге пара-пар кезең ғой. Миллиондаған жылдар артта қалды. Алайда адамзат өркениетінің дамуы біркелкі болған жоқ. Бұл үдеріс ұдайы жылдамдыққа жылдамдық қосып отырды. Адам баласының әр даму кезеңі алдыңғысынан анағұрлым қысқа да тез болды. Бұны тарихи кезеңнің үдеу заңы деп атайды. Егерде тарихи кезеңді үдету теориясы логикасына сүйенсек, біз бүгін жаңа дәуір есігін қағып тұрмыз. Инновациялар дәуірі, ғаламат жаңалықтар ашу, технологиялық жетілу дәуірі, жаңа өндірістік төңкеріс дәуірі. Әлем күн сайын өзгеруде. Зуылдаған замана көшінен қалып қоймас үшін адам өзі өзгеруі қажет. Жаңарусыз мықты мемлекет болуы мүмкін емес екендігін түсініп, осы іске бел шеше кіріскен ел мен қоғам өкілдері ғана суырылып алға шығады. Саясат пен экономиканы модернизациялаудың маңызы өте зор, алайда алдымен адамдардың дүние танымын өзгерту қажет. Қазақстан бүгінде үшінші модернизацияның томағасын сыпыруға дайын. Бұл жолғы серпін экономикалық немесе басқа да көрсеткіштерді көтерумен шектелмейді. Енді ойлау модернизациясы, өмір сүру дағдысын модернизациялау, сана модернизациясы. 2017 жылы президент 2050 стратегиясының жаңа бағдарламасын жүзеге асыру басталғанын жариялады. 2050 жылы Қазақстан дамыған 30 елдің қатарына кіреді. Бұл алты қырдың астындағы елес немесе құр қиял емес. 2017 жылы әлемдік бәсекеге қабілеттілік рейтингінде біздің республика 15 көрсеткіш бойынша көтеріліп, 32-ші орынға орнығып үлгерді. Ал 2050 бұл құр мақсаттар тізбесі емес. Бұл бүгінде дамыған мемлекеттер сай келетін талаптар биігінен көрінді. Өзіміз өмір сүріп жатқан әлемде не болып жатқанына назар салып көрейік. Дүние жүзіндегі халық санынан бастап, соңғы 60 жылда адамдар саны 3 есе өсті. Болжам бойынша 2050 жылға таман 9 миллиардқа жетеміз. Бұл өсу неге әкеліп соғуы мүмкін? Азық-түлік тапшылығы, ауыз су сияқты өмір үшін қажетті қордың азаюы. Жер шарында жарты ғасыр ішінде ауыз су пайдалану 8 есе өскен. 100 жылдықтың ортасына таман көптеген елдер суды сырттан тасып ішуге мәжбүр болады. Бүгіннің өзінде ауыз суға зар болып отырған мемлекеттер бары рас. Табиғи ресурстардың сарқылуы. Әлем жасыл энергия және баламалы энергия көздеріне көшу қажеттігін сезіне бастады. Ертеме кешпе мұнай мен газ дәуірі келмеске кетіп, отынның жаңа көзін іздеу қажеттілігі туындайды. Ол экологиялық жағынан таза, өндіруі арзан әрі өте тиімді болуы тиіс. Ал енді осының бәрі әлем кезекті өндірістік революция есігін қағып тұрған тарихи уақыттың үдеуі жағдайына кезбе-кез келіп тұрғанын есімізге түсірейік. Есімі әлемге белгілі экономист, Давостағы дүниежүзілік экономикалық форумның президенті Клаус Шваб 4-ші өндірістік революция басталып кетті деп есептеген. 4-ші революция басталды деген Клаус Шваб не айтқысы келді? Мысалы, адамдар өлімнің не екенін білмейтін заман туса, жасанды интеллект адам санасымен қосылса, адамның ақыл ойы сұрапыл есептеу қабілетіне ие болса ше? Бұл туралы жазушы фантастар емес, маман сарапшылар айтады. Адамдар алысқа, ғарыштық сапарға шығып, таусылмас энергия көздерін пайдаланып, ойы жеткен жерге аяғы жетіп тіпті, өмірді ұзартатын дәрі табылған кезде, алты айшылық жерге көзді ашып жұмғанша жетіп баралатындай телепортацияланатын заман да күні ертең келеді. Егерде тарихи уақыттың үдеген үстіне үдей түсетінін есепке алсақ, осының бәріне өзіміз куә болуымызда ғажап емес. Демек, біздің бұл таң ғажайып жаңалықтар заманында өмір сүреді деген сөз. Үшінші модернизацияны аяқтайтын сіздер боласыздар. Елімізді алға жетелеу бүгінгі жастардың мойнында. Олар бүгінгі мектеп оқушылары мен студенттер. Олар жаңа формация адамдары. Бүгінгі жастар мынадай ерекшеліктермен айқындалады. Ой санасы жаңашылыққа икемді. 2-3 одан да көп тіл меңгерген. Өзгеріске бейім. Темірдей тәртіпке ие әрі өз-өзін үнемі жетілдіріп отырады.
өз елінің тарихы мен мәдениетін жетік біледі, құрметтейді. Толерантты. Уақытпен үндес, әлемді жақсылыққа бастар күш-қуатқа толы бүгінгі қазақстандықтың портреті осындай. Технологиялық революция дамуы арқасында алдағы ондаған жыл ішінде қазіргі мамандықтардың тең жарымы жойылады. Экономиканың кәсіптік бейнесінің дәл осындай қарқынмен өзгеруін бірде-бір дәуір бастан кешкен емес. Біз қазір осы дәуірге аяқ бастық. Бұндай жағдайда жоғары деңгейдегі білім мен қарулануы арқасында кәсібін оңай ауыстыра алатын аса білімді адам ғана жақсы өмір сүре алады. Сондықтан Қазақстан бүгінде бюджеттен білімге ақша бөлу жағынан әлемдегі алдыңғы қатарлы елдер арасында келеді. Нұрсұлтан Назарбаев. Білім саласында қол жеткен жетістіктеріміз де баршылық, алайда көздеген мақсат та толайым. Дамушы елге батыл да білімді, шұғыл шешім қабылдай алатын, қасаң түсініктерден ада кәсіби мамандар қажет. Сонымен қатар, IT технологияны жетік білу бүгінгі заман талабы. Бүгінде Қазақстан үшін жаңғыру және жаңа идеялар арқылы жарқын болашақтың алтын көпірін салудың тарихи оңтайлы сәті туып тұр. Және бүкіл адамзаттың жаһандық болашағы құрылысына белсенді қатысу да біздің қолда. Алдыңғы қатарлы елдер қауымдастығына интеграциялану жолында маңызды шаралар қолға алынды. Ұлт лидері Нұрсұлтан Назарбаев айқындап берген ол шаралар мынадай. Алдымен қазақ тілінің біртіндеп латын әрпіне көшуі. 2025 жылдан бастап іс жүргізу. Мерзімдік басылымдар, оқулықтар және де басқалары латын әрпімен шығарылады. Осының арқасында ғалымдарымыздың шетелдік әріптестерімен қарым-қатынасы жеңілдей түседі. Жаңа гуманитарлық білім жобасын іске асыру. Қоғамдық және гуманитарлық білім саласында қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық. Алдағы жылдарда әлемнің 100 озық оқулығы қазақ тіліне аударылды. Демек, жастарымыздың әлемдік үлгілер бойынша білім алу мүмкіндігі туады. 2018-2019 оқу жылында осы оқулықтар бойынша Қазақстанның барлық жоғарғы оқу орындарында дәріс беріле бастайды. Елімізге инженер және дәрігерлермен қатар әлемнің ғылыми ортасының негізгі трендтерінен жақсы хабардар, қазіргі заман және болашақ талаптарына сай адамдар қажет. Қазақстанның 100 жаңа бейнесі жобасы. Тәуелсіздіктің тарихы бар болғаны ширек ғасыр ғана. Тарих болғанда қандай? Әр жылында ғасырға парапар іс атқарылған тарихи зор ауқым кім-кімді де табындырардай ақ. Ерен еңбек, толағай табыстар кімнің арқасы? Тәуелсіздік тұғырын құйған ерлердің есімдерін болашақ ұрпаққа жеткізе алмасақ, бұл әділетке жасаған қиянат болар еді. Жасындай жарқылдаған қиылы-қиылы тағдырлардың, бақытты тұлғалардың есімдері сан мен дәйектердің көлеңкесінде қалып жатса, ол да елдігімізге сын. Қазақстанның 100 жаңа бейнесі жобасы еліміздің әр аймағында еңбек етіп, құстай ұшқан осы жылдарда жетістікке жеткен, жастары әр қилы, әр ұлттың өкілінен тұратын 100 нақтылы адамның өмірнамасы. Туған өлке тағдырын орта мектептерде оқыту мәселесі. Патриотизм өз жеріңді, ауылыңды, қалаңды, аймағыңды, кіндік қаның тамған жерді сүюден бастау алады. Жүздеген жылдар бойы ата-бабамыз туып өскен жерін жаудан қорғады. Миллиондаған шаршы шақырым құнарлы жерді бізге табыстап кетті. Олар болашақты сақтап қалды. Қазақстанның қасиетті рухани құндылықтары бағдарламасы осы тақырыппен сабақтас. Әр халықтың, әр өркениеттің қасиетті жерлері бар. Оны ел болып, үлкені де, кішісі де қасиеттей біледі. Ұлытау айналасындағы ескерткіштер кешені және Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, Тараздың көне ескерткіштерімен Бекет ата бейіті, Шығыс Қазақстанның көне кешендерімен Жетісудың қасиетті жерлері және басқа да әулиелі нысандар. Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, бұның бәрі біздің ұлттық біртектілігіміздің сүйегі. Біз қиыншылығы мол жылдарды артқа тастадық. Тәуелсіздігімізді сақтап қалдық. Қуатты мемлекетке айналғанымызды дәлелдедік. Қазақстан Еуразия құрлығының төсінде жарқыраған жауқардай. Біздің ендігі басты мақсат осы жауқар жан-жағына нұр шашып, өзгелерге темір қазықтай бағыт сілтеп тұру үшін талаптану.
үшінші модернизацияның алға қойған мақсаты айқын. Жоғары технологиялы және бәсекеге қабілетті өнім шығара алатын ел болу. Бұл жолда халықтың сенімі, ішкі саяси тұрақтылық және ұлттық бірліктен асқан құндылық жоқ екендігін естен шығармау керек. Қоғамды модернизациялау бұл жалпылама үдеріс емес. Бұл әрбір жанды модернизациялау. Болашақта әлем қандай болмақ? Оған біз қалай үлес қоса аламыз? Қалайша өзгере аламыз? Ол үшін қандай білім керек? Бұл ең алдымен өз-өзіңе қойып, жауабын беретін сұрақтар. Еруші емес, бастаушы болу керек. Қазақстан мен Орталық Азияны өркениет шыңына шығарарлар бұл іс, біліміне іскерлігі сай, нағыз патриоттың қолынан келеді. Сен әлемге жаңа қуат көзін сыйлайтын адам бола аласың. Жасанды интеллект ойлап таба аласың. Барлық ауруға шипа болар дәрі табасың. Ғарыш зерттеушісі болу да қолыңда. Немесе көшке ере алмай, әлемдік прогрестің шаңын тауып аласың. Алайда шешімді бүгін қабылдау керек.